ассалаумағалейкум қадірменді көрермен сіз бен бізді бір өзіне ғана құлшылық ету жаратқан алла тағалаға сансыз мақтаулар мен шүкіршіліктер болсын адамдар мен жындарды бір өзіне ғана құлшылық ету үшін жаратқан аллаға шүкіршілігіміз қандай бес күндік дүниенің қызығы жер бетіндегі негізгі міндетімізді ұмыттырып жатқан жоқ па бүгінгі қозғар тақырыбымыз бір құдайшылық туралы студиямызда қонақта ислам танушы жанболат сапашев мырза жәке арнамызға қош келдіңіз қош көрдік ассалаумағалейкум ә, таухид яғни бір құдайшылық ұғымы несімен маңызды оның көрінісі қандай болу керек және ә, қандай амалдарда бір құдайшылық көрініс табу керек бірінші сұрағымыз аса ерекше мейірімді рақымды алланың атымен бастаймын және оның елшісі пайғамбарымыз мұхаммед мұстафа саллаллаху алейхи уассаламға алланың игілігі мен сәлемі болсын ассалаумағалейкум енді бұл алланы бір деп тану алланы бір деп білу яғни таухид ұғымы қасиетті шариғатымыздағы ең ә, негізгі ә, яғни қасиетті шариғатымыздың ең өзекті нәрсесі деп айтсақ та болады неге себебі ы ә, бұл алла алланы бір деп білу ә, әрбір қатардағы мұсылманға Ә, балиғат жасқа толғаннан бастап ең бірінші үйрену керек болған ғылымдардан білімдерден сол себепті бұның маңызы өте жоғары енді таухид дегеніміз ә, не нәрсе жалпы ә, анықтамасына тоқталайықшы анықтамасын айтайық таухид ұғымы ол ә, тілдік мағынасын айтатын болсақ ол кез келген бір нәрсені жеке дара жалғыз деп білу тілдік мағынасы енді оның ә, шариғаттағы мағынасына келетін болсақ ол алла тағаланы затында сипаттарында және істерінде жалғыз деп білу оның ешқандай серігі жоқ екендігіне илану сену иман келтіру оған ұқсас ешнәрсе жоқ және бүкіл құлшылық ғибадат сол алла тағалаға лайық деп білу ә, бұл бұны жаңағы өзіңіз жаңа кіріспесінде айтқандай аллах тағала құранда не дейді мен адамзат пен жындарды өзіме құлшылық етуі үшін ғана жараттым дегендей осыны ибн аббас деген өте үлкен ә, тәпсірші кісі өткен сол кісі айтады ә, яғни атақты бір шеті сахаба Лия әбуду құлшылық ету үшін дегенде бұл жерде аллаһ тағала лия аламун деген Ә, мағынаны меңзеген дейді яғни жаратқан жаппар иемізді тану үшін жараттым деген мағынаны білдіреді дейді бір шеті сол үшін бұл алланы тану алланы жалғыз деп білу бұл өте ә, маңызды іс болып табылады енді мынау ә, алла тағаланың қасиетті кәлімі құран кәрімде ә, таухид ілімі осы таухи қалай жеткізілген мысалы енді жа, біз білеміз енді барша қазақ біледі деп ойлаймын енді фатиха сүресіндегі өзіңе ғана бір құлшылық етеміз өзіңнен ғана жәрдем тілейміз дейді ғой осы сөздердің мағынасын кішкене ашып берсеңіз иә yeah. енді жалпы пайғамбарымыз ә, саллаллаху алейхи уассалам оған алланың игілігі сәлемі болсын өзінің толық пайғамбарлық кезеңінде негізі осы бір құдайшыл аллаға ғана құл болуға шақырды ғой ә, оның басы мысалы меккеде басталды меккелік кезең және меккелік түскен аяттарға қарасақ көбінде алланы таныстыру бар ол жерде алланың барлығына бірлігіне шақыру бар ғалымдарымыз айтады құрандағы түскен бүкіл уақилар бүкіл аяттарды үшке бөліп қарайтын болсақ бір бөлігі алдыңғы өткен қауымдарға қатысты оқиғалардан тұрады дейді бір бөлігі шариғи үкімдерден тұрады ал енді бір бөлігі осы аллах тағаланы таныстырудан тұрады дейді ол жерде алланың барлығы бірлігі тек қана бір құдайға табыну керектігі айтылады дейді құранда соның дәлелі ретінде мысалы ықлас сүресін айтсақ мысалы толық өзіне таухидты алланың барлығын бірлігін қамтып кеткен сүрелердің бірі мысалы сол үшін де бізде ықласты үш рет оқысаң құранды хатым етесің деген сөз қалыптасып қалған да ұғым осындай ұғым қалыптасып қалған халықтың арасында неге себебі құранның жаңа жоғарыда айттық қой үштен бір бөлігі ол осы таухидтен тұрады алланың барлығын бірлігін насихаттаудан тұрады дедік ал ықлас сүресі толық сол нәрсені қамтиды енді кімде кім осыны үш рет қайталаса құранды хатым еткендей болады бейне бір сондай болады дейді да бірақ енді ол толық енді фатихадан ықлас жаңағы нас сүресіне дейін оқып шыққандай болмайды әлбетте енді ол халық арасында солай қалыптасып кеткен ұғым да сол ықлас сүресінің өзінде не дейді мысалы қулху аллаху ахад ей мұхаммед сен өзіңнің үмметіңе айт ол алла жалғыз дейді Аллаху а ол мұңсыз еш нәрсеге мұқтаж емес ләмялит ол тумады да уәләмюләт туылмады да уәләмдейді да қараңыз міне бұл жерде осы ықлас сүресінде алланың осы жаңағы біз анықтамасында айтып кеткен затында жалғыз сипаттарында жалғыз істерінде жалғыз деген анықтаманы осы ықлас сүресінен толық көруге болады одан бөлек басқа бізде аяттар да көп мысалы әуел бастан адамзат жаратылмай тұрып әлмисақтың өзінде аллах тағала уәдесін сертін албағанда алғанда әл роббикум бүкіл рухтарды тірілтіп ә, сол жерде не деді аллаһ тағала уәдесін алды әләстуби роббикум мен сендердің раббыларың емеспін бе деп сол жерде сертін алды аллах тағала яғни мен сендердің бүкіл жаратушыларыңмын мен сендердің құдайларыңмын бүкіл құлшылық маған лайық сендер маған ғана құл болуларың керек менен ғана сұрауларың керек менен ғана тілеулерің керек мен сендердің жалғыз раббыларың болам, жаратушыларың боламын деп әлмисақта әуел бастан адамзат жаратылмай тұрып ә, біздің аллах тағала рухымызды жаратып біздің сертімізді алып алған тағы бізде осындай да аят бар ә, және де Ө, жаңа жаңағы жоғарыдағы айтылған аят ибн аббастың ә, тәпсіріне арқа мен адамзат пен жындарды өзіме құлшылық ету үшін ғана жараттым дегендей алланы тану үшін ғана деп аударған ибн аббас бұл жерде яғни қараңыз алланың бізді негізгі жаратуындағы мақсат яғни адамның бұл дүниеге келуіндегі мақсат ол бір ұрпақ сүю ә, немесе мал табу емес ол бұл өмірдің заңдылығы оны ғалымдарымыз бұл сүннатулла құдайдың ә, жазып қойған заңдылығы дейді ол нәрседен сіз қанша қашсаңыз да кеудеңізде жаныңыз тұрған кезде ол өздігімен орындалатын амалдар ол сіздің маңдайыңызға пешенеңізге жазылған нәрсе дейді ал бірақ ә, аллах тағала бізді ол нәрсе үшін емес алла бізді өзін тану үшін өзін білу үшін сол алланы танып білгеннен кейін соған иман келтіріп сеніп иланып құрандағы аллах тағаланың және хадистердегі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи әрбір бұйрықтарын орындап тиған тийымдарынан тилу үшін жаратқан және де басқа да аятта аллах тағала айтады фә әләм аннаху ла илаха дейді біл дейді алланың жалғыз екендігін бүкіл құлшылық оған лайық екендігін оның ешқандай серігі жоқ екендігін біліңдер дейді аллах тағала құранда осылай фә біл қараңдар деп айтатын болса яғни ол сөзден кейін бір маңызды бір нәрсенің айтайын деп тұрғандығын айтады тәпсірші ғалымдарымыз фә деп бүкіл назарды өзіне қаратып алды ма тағала біліңдер ей құлдарым деп бүкіл назарды өзіне қаратты ма яғни бұдан кейін аллах тағала бізге маңызды нәрсені айтайын депті да ол не нәрсе ол алланың жалғыздығы аллах тағала жалғыз бүкіл құлшылық оған лайық және біз ә, бүкіл жақсылық жамандық сол алладан деп білуіміз қажет енді мысалы осы таухид ұғымының бір құдайшылықты ұстанудың енді маңызын бір сезіну үшін жалпы аллаға серік қосудың ө зияндарын білуіміз керек сияқты да мысалы салдарларын білуіміз керек сияқты жалпы мынау таухитты бұзатын құдайшылыққа ұғымына бір қар келетін қандай амалдар айтар едіңіз негізгі мысалы қазіргі ыыыиә адам баласы ыыы бір жер бетіндегі бір ыыы бір құдіреті күшті алладан басқа құдіреті күшті құдіреттің жоқтығын біле тұра біле тұра сезе тұра жүрегімен түйсіне тұра әртүрлі бір ы адасоқшылықтарға бір қателісіздіктерге бой ұрып жатады иәиә қандай амалдарды айтар едіңіз аллаға ә, серік қосудың ә, салдарына келетін болсақ ә, оның себептері бар салдары бар қазіргі біздің осы ә, күндері орын алатын мысалы бір екі амалдарды мысал ретінде айтатын болсақ ә, жаңағы бір алладан басқа нәрседен бір жақсылық жамандық болады деп білу біздің көп ә, қателесетін жеріміз осы жерде мысалы алладан басқа нәрседен бізге бір жамандық тиеді деп білу немесе жақсылық болады деп білу енді ә, жамандық тиеді дегенге мысал келтіретін болсақ ә, егер естеріңізде болса қазір аллаға шүкір енді бұл қалып жатыр да қазір мына ә, жастарымыз аллаға шүкір сауаттанып жатыр мешіттерімізде дәрістер көптеп өтіп жатқанның соның нәтижесі қазір бұл нәрсе қалып жатыр енді біз өзіміз бала күнімізде мысалы мына нәрсе көп ет. Ә, алдыңнан мысық кесіп кетсе жолың болмайды деген секілді үйден шығып жатсаң аяқ киімдер төңкеріліп жатса оң қаратып қой жолың болмайды деген секілді сосын көшеде кетіп бара жатқан кезде анау ыы ә, канализациялардың бетіндегі тұрған темірді баспа оны бассаң жолың болмайды деген секілді осындай бір бір қарап тұрсаңыз бір қараңғылықтың белгілері да осы нәрседен мысалы біз қорықтық бір жамандық болады деп білдік та бұл негізі бүкіл жақсылық Шай. аллах тағала құранда не дейді алла тағала бүкіл күллі барлық бар болған нәрсенің жаратушысы дейді яғни жақсылықты да жамандықты да жарататын аллах тағала біз бұл жақсы жамандық тек бір алладан болады деп білуіміз қажет сол үшін де бір алладан болады деп білуіміз керек сол үшін біз тек сол аллаға қайтуымыз керек та алладан пана тілеуіміз қажет алладан сұрауымыз қажет енді мысалы Ө, бір жақсылық болатындығына ә, мысал айтатын болсақ жаңағы машиналарға қызыл шүберектің байлануы немесе бір кейбір үйлерге барсаңыз кіреберіс жерге боғатқа адыраспанның адыраспанға қызыл шүберекті байлап кіре беріс жеріне іліп қоюы тағы да басқа сондай таға іліп қою деген секілді нәрселер мысалы осының барлығы не деді бұл бұдан жақсылық болады деп білді да адам мына таға мені сақтайды мына шүберек мені қорғайды мына шүберек мені келе жатқан жамандықты тосып қалады деген секілді да қараңыз яғни бұдан бір пайда болады деп білді жоқ негізгі жақсылық ол алладан негізгі пайда ол алладан о бұл адамзаттан немесе басқа бір жаратылыстан болатын нәрсе бұның барлығы себептер жай сол үшін біз бірінші аллаға қайтуымыз керек алладан пана тілеуіміз қажет алладан сұрауымыз қажет алла тек бір аллаға тек бір құдайға тәуекел қылуымыз қажет сол кезде бізді жаңағы жамандықта, басқа нәрсе нәрсе бізге не істейді жуымайды яғни енді мысалы ә, тілкөз бар екені рас қой енді рас адамдар сол тілкөзден yeah. қорқады мысалы жаңа үй салғанда жа, үйдің сыртында жаңағы yeah. төрт бұрышына аңа қызыл шүберек байлап қойып жатады yeah. тілкөзден қорқады сосын жаңа жаңа көлік алған кезде де осы осындай бір ойлар болады әртүрлі қауіптер ойлайды адам баласы yeah. ә, енді яғни оларды ілмей ақта ә, жаңағы тағаны кәдімгі қақпай ақ та есіктің ә, есікке ә, қорғануға болады иә yeah. яғни өзінің ә, дұғаларымен ә, адам баласы яғни кішкене бір ізденіп және жүрегінде бекітіп дегендей кәдімгі ә, қауіптің кәдімгі қайдан келетінін білу керек қой енді то yeah. есть пайғамбарымыз айтады ғой дейді, көз тию бар дейді пайғамбарымыз айтады ал енді оны бар деп қоя салған жоқ та одан сақтанудың жолдарын да бізге үйретіп кетті мысалы үйге кірердегі дұға шығардағы дұға мысалы дәретханаға кірердегі дұға шығардағы дұға бұның барлығы не сол жамандықтан сақтану үшін дәретханаға кірер кезде дәретхананың ішіндегі ә, жаңағы дұғаның қазақшасын айтатын болсақ еркек ұрғашы жындардан не ә, аллахым сақта деген секілді үйден шығып жатқан кезде аллахым саған тәуекел еттім мені түрлі жамандықтан сақта деген дұға кірер кездегі дұғалар мысалы бір жақсы қуанышты бір сүйкімді көрікті нәрсе көрген кездегі мәша алла бұл не деген алланың қалауы не деген алланың жаратылысы деп айту бұның барлығы дұға мысалы мысалы қасиетті шариғатымыз бұның барлығын бізге көрсетіп қойды ғой ә, осы тұрған кезде неге біз басқа нәрсеге жүгінуіміз керек осы нәрсе жетеді бізге пайғамбарымыз көз тию бар дегеннен кейін оны тек айтып ескертіп қойған жоқ одан сақтанудың жолдарын да үйретті да енді өзіне серік қосуды алла тағала жер бетіндегі ең үлкен зұлымдық деген мысалы және құранда көп деген аяттарда yeah. ә, осы мәселе қайта қайта осы аяттарда келіп жатады осыны ә, түсіндіріп берсі неге ол ә, неге үлкен ең үлкен, үлкен зұлымдық жер бетіндегі аллах тағала айтады құранда Сумма мені айбарина, құранда аллах тағала айтады бір шеті бізді мақтайды мына бізді үмметті пайғамбарымыз мұхаммед мұстафа саллаллаху алейхи уассаламның үмметін Мен, мен құлдарымның арасындағы таңдаулыларына яғни біз қараңыз таңдаулыларына осы кітапты яғни құранды мұра еттім түсірдім дейді қараңыз ә, алдыңғы өткен бүкіл қауымның ішінен бүкіл пайғамбарлардың қауымының ішінен аллах тағала бізді іріктеп бізді ерекше құранда атап өтіп жатыр да осыны таңдадым оларға құран түсірдім дейді да сөйтеді да олардың ішінде бірақ дейді сол үммет яғни біз үшке бөлінетіндігімізді айтады біріншісі ол Олар бірінші өз өздеріне зұлымдық қылатындар деді өз өздеріне зұлымдық ететіндер деді енді осы аятқа қатысты шейх мұхаммад аууама деген ә, аллах тағала ол кісіні түрлі жамандықтан сақтасын қазір үлкен хадисші майталман біздің қазіргі заманымыздың ә, көзі тірі ол кісінің сол кісі айтады осы жерде адам өз өзіне қалай зұлымдық қылады дейді ең бірінші зұлымдық ол құдайға серік қосу дейді зұлымдықтың бірінші ұғымына анықтамасына келейікші зұлымдық дегеніміз не нәрсе ол әділдіктің қарама қайшысы зұлымдық жүрген жерде әділдік болмайды әділдік жүрген жерде зұлымдық болмайды екеуі қары ұғым екеуі бір жерде ешқашан жиналмайды зұлымдық пен әділдік деген нәрсе әділдік дегеніміз не ол у әрбір ақысы бар болған нәрсенің ақысын өтеу әрбір ақысы бар болған нәрсенің ақысын өтеу енді Аллах тағаланың ақысы оған серік қоспай құлшылық қылу алланың ақысы пендедегі оған серік қоспай құлшылық қылғаннан кейін пенденің алладағы ақсы, аллах тағала ондай құлын ешқашан азаптамауды. азаптамау енді осы шейх мұхаммад Ауама айтады да осылай пенде өз өзіне зұлымдық қылады дейді ә, сосын бір шеті ол жаңа айттық қой әлмисақта біз серт бердік Аллах тағала аллах тағала бироббикум мен сендердің раббыларың емеспін бе сендерді мен жараттым бүкіл құлшылық маған лайық деп біздің сертімізді алып алған кезде біз сол жерде не дедік қолбәә жоқ ия раббым сен біздің раббымызсың біз саған ғана құлшылық қыламыз сенен ғана тілейміз сенен ғана сұраймыз саған ғана бас иеміз саған ғана тәуекел қыламыз деп серт бергеннен кейін осы сертімізден тайқып кеттік та да? толықтай тайқымасақ та кейбіріміз аллаға серік қосу арқылы тайқыдық енді басқа дін өкілдері олар толық тайқыды аллаға олар басқа құдайдан басқа нәрсеге табынғандықтан олар бұл сертінен толық кетті бұл сертін толық бұзды олар аллаға берген құдайға берген уәдесін толық бұзды ал енді мұсылмандар бұлар жаңағы үлкен кіші аллаға қосатын серіктер бар соны орындау арқылы сосын мысалы жасырын серік деген нәрсе бар бізде сол нәрселерді байқамай орындау арқылы жаңағы құдайға әлмисақта берген уәдесін не істейді Тайқып кетеді осылай сол үшін біз осы нәрседен не болуымыз керек сақтануымыз қажет бұл ә, аллаға серік қосу бұл осындай үлкен зұлымдық болып есептеледі ә, енді мысалы сол енді аллаға серік серік қосып қоюдан қорыққан адам одан мысалы қалай сақтанады оның қалай алдын алады мысалы аллаға серік қосудан сақтанудың бір жолы бар ол білім пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ә, Білім талап қылу әрбір мұсылман баласына парыз деді осы хадистің шеңберінде ғалымдарымыз не дейді парыз білімдердің ең басында алланы тану тұр дейді парыз білімдердің ең басында ең шыңында алланы тану тұр дейді сіз алланың жалғыз екендігін оның затында жалғыз екендігін оның яғни алладан басқа еш нәрсеге, басқа нәрсеге табынуға болмайтындығын білсеңіз және Аллах тағаланың сипаттарында жалғыз екендігін білсеңіз ол сөйлеуші көруші естуші білуші ол құдірет иесі ол бүкіл нәрсені жаратады деген нәрсені мысалы білсеңіз бүкіл құдірет алладан екендігін білсеңіз танысаңыз танып жақыннан танып білсеңіз және де бүкіл алланың алла ісінде жалғыз екендігін білсеңіз яғни алла жаратады ризық береді жоқтан бар етеді біреуді азаптайды біреуді біреуді ә, жаңағыдай біреуге бір мұсибат ә, басына қиындық жібереді деген нәрселерді білсеңіз осының барлығын алланы жақыннан танып білсеңіз оның ешқандай одан басқа құлшылыққа лайық ә, құдайдың жоқ екендігін білсеңіз сіздің аллаға серік қосуыңыз мүмкін емес сол үшін бұның ә, бұған бір ақ нәрсе қажет бұл не білім талап қылу керек біріншіден иә ең бастысы ең бастысы содан кейін енді де, ә, тақуалық деген бар мысалы иә алладан қатты бір ә, қорқу. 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 қорқу алладан тауфиқ сұрау алладан тауфиқ сұрау тауфиқ дейді ғой енді ә, ә, қазақта алла та, мысалы ә, білімнің ә, керемет ашып жатсыз да мысалы бір білімнің өзі жетпейді құр білімменен шектелмейді себебі неге ә, шайтан алейхи анада білді ғой алланың жалғыз екендігін бірақ білімі оған не, не қылды пайда бермеді бұл жерде білім пайда беру үшін алладан тауфиқ болу керек ә, біз алладан сұрауымыз қажет осы білім бізге пайда берсін иә аллахым аллахым өзің мені өзіңе серік қосып қоюдан сақта бір жерде шалыс басудан сақта я ә, аллахым өзің тауфиқ бер өзіңе ғана құлшылық өзіңе ғана құл болатын өзіңнен ғана сұрайтын өзіңнің құлдарыңның қатарына ет деп үнемі біз осылай біліммен қатар дұғада да жүруіміз қажет алладан сұрап себебі алладан тауфиқ болмаса құр біліміңіз сізді не істейді ол басқа нәрсеге де жетелеп кетуі әбден мүмкін яғни шайтан малғұн оң жағымыздан келуі мүмкін ғой енді мысалы yeah. жаңағы ә, серқ қосушылықтың өзі бір үлкен және кіші болып ыыы ә, бөлінбейі ме мысалы соны айтып yeah. кетсеңіз мысалы қандай негізгі үлкен і қосушылықты және кіші серік қосушылық туралы басын ашып берсеңіз иә yeah. ғалымдарымыз осылай бөлген ғой енді үлкен аллаға серік қосудың жолдары бар ол үлкен болады кіші болады дейді немесе ө, осын осыны айтып берейін үлкен серік қосу ол құдайдан басқа нәрсеге тікелей табыну құдайдан басқа нәрсеге тікелей сәжде жасау отқа табыну пұтқа табыну деген нәрсе бұл үлкен серік қосу құлай, діннен шығу дегендеген деген, діннен алла сақтасын діннен садақ жаңағы жебе садақтан атқылап шыққандай бұндай адам бірден діннен шығып кетеді құдай сақтасын ал енді кіші үші, үші, аллаға серік қосу деген нәрсе бар бұл көбіне жасырын болады бұны пенде өзі байқамай қалады байқамай істейтін амалдардан жаңағыдай нәрсе мысалы бір нәрседен жамандық болады деп білу ә, жаңағыдай ә, осы адамдардан адамдардың көзі тиіп кетеді анау қылады деп қасиетті шариғатымызда жоқ бір амалдарды жасау жаңағы қызыл жіп шүбіректі байлап қою деген секілді тағы да басқа сондай бір қасиетті шариғатымызда жоқ амалдарды орындау аллаға кіші серік қосу болып табылады бұл күпірлік екіге бөлінеді да куфрул миллә куфрул болып та куфрул миллә деген күпірлік адамды діннен шығарып жібереді діннен шығарып жібереді куфрул миллә деген адамды діннен шығармайды бірақ бұл да күпірлік үлкен күнә үлкен күнә мына кіші аллаға серік қосу дегеніміз сондай нәрсе адамды діннен шығару қаупі бар бұл жерде басымырақ бірақ бұны орындауменен бірден адам діннен шығып кетпейді егер осы сенімінде оған біреу айтып жеткізсе осы сенімінде қала беретін болса алладан басқа Ә, нәрселерден де жақсылық жамандық болады деп сеніп сол сенімінде кететін болса онда бұл қиын ал егерде оған біреу айтып келіп түсіндірсе бұл сенімінен қайтатын болса бұл не шариғат ә, исламның шеңберінде қалатын, ә, діннен шықпайды бұл кіші аллаға серік қосу болып есептеледі енді бір қызық түрі бар бұның барлығы негізі бұл құранда хадисте бұл нәрсе келмеген негіз, бұны ғалымдарымыз өздерінің тәжірибесіменен ә, әл истиқро деп атайды оны ә, ғылымда ислам ғылымында сол өздерінің тәжірибесіменен құран мен хадиске қарап ішті осы нәрсені шығарған аллаға үлкен серік қосу бар кіші серік қосу бар деп енді осыған ұқсас тағы да бір аллаға серік қосудың екі түрі бар ғалымдарымыздың осылай тәжірибеменен жеткен ол біріншісі біріншісін айтатын болсақ жаратушыға тән сипаттарды жаратушыға тән заңдылықтарды жаратылыстан көру жаратылыстан көру бұл жаңағыны бір ә, шеті бір синоним түрі деп айтамыз ба сосын ә, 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 ә бұл түсініктірақ болады да жаратушыға тән сипат заңдылықтарды жаратылыстан көруі яғни жаратушыдан бір жамандық болады деп біле ма жаратылыстан да сол нәрсені көру кіші сеқосушыықң бірі енді көбіміздің бойымызда кездесіп жататын ә, адам баласының жалпы бойында кездесіп жататын сипат ол мына рия екен да енді иә yeah. рияның мысалы жасырын Ад, ә, жасырын мысалы адам баласы осы бір жақсы амал жасаса жақсы бір ыыы ә, бір ізгі бір қадамдарға қол жеткізіп жатса бір ізгі жетістерге, жақсы жетістіктерге қол жеткізіп жатса бір сондай бір ә, бір сезімдерге ұрынып қалуы мүмкін яғни ол менің өзімнің білімімнің арқасында өзімнің еңбекқорлығымның арқасында деген бір ойлар келіп қалады yeah. осы жалпы серік қосушылыққа жатад ма рияға жатад ма рия қазақша тіке айтқан кезде мақтан мақтангершілік қой бір адам бір игі іс амалды жасап сол амалыменен мақтану былайша айтқан кезде адам өзінің бір жақсы игі амалын немесе өзінің бір құлшылығыменен мақтану мақтану яғни мені ә, мысалы бір адам құлшылық жасайды да ә, пәленше жаңағы бір адам сырттан қарап тұрса ой мынау қазір ә, намаздың ішінде тұрып мысалы мені қандай керемет ұзақ сәждеде тұрады ұзақ рукухта тұрады мынаның сәжделері қандай керемет намазда тұрған кезде өзін өте байсалды ұстайды екен деген секілді намаздың ішінде тұрып өзінің ойыменен солай арпалысу бұл рия міне бұл кәдімгі мақтангершілік құлшылығымен мақтану екінші бір нәрсе енді ол көп ыыы ә, құлшылық жасамайтын адамдардың арасында көп орын алатын нәрсе ол бір амал ізгі хайырлы амал жасап жақсы игі амал жасап сонысымен мақтану ой пәленше жомарт екен десін бір жерге барып қайырымдылық жасайды да соны әбден жан жақты көрсетіп насихаттап оның артында халық ғибрат алсын деген нәрсе жатқан жоқ оның артында ол менің жасағанымды халық көрсін деген секілді ол жерде ниет жатыр осындай ниетпен жасалған амалдар бұлар рия болып есептеледі бұл амалдың пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ал расында да әрбір амалдар ниетке байланысты дегендей бұл адамдар өздері не нәрсеге ниет қылса сол ниетіне қол жеткізеді бұл дүниеде мына жаңағы бірінші адам құлшылық жасаған адам мен ой керемет намазда тұрғанда байсалды тұрады екен деп айтсын деп құлшылық қылды ма ол оны солай айтады да ол соған қол жеткізді болды оның ахиретте ешқандай оған берілетін қарымы жоқ екінші жаңағы жомарт жандардың жасайтын амалдары біреуге барып бі жақсылық жасаса үй сыйласа немесе көлік сыйласа немесе бір қайырымдылық іс жасаса оны бір ә, жаңағыдай бір бүкіл қазақ жеріне бір жақсылық жасағандай қылып көрсеткісі келетті. оның артында не тұр оның мақсаты негізі халық осыдан бір ғибрат алсын мен сияқты басқа бай бағландар мен сияқты басқа жомарт жандар да осыны көріп осылай жасасын деген нәрсе тұрған жоқ ода ода егер де осыны мен халық көрсін мені жомарт деп атасын мен осындай бай екен осындай ойбой ой ой қолы созса біраз жерге барады екен деген секілді осындай осылай деп атасын деген мақсатта орындайтын болса бұл да рияның ә, бір түрі бұл бұл да жаңа пайғамбарымыз хадисінде айтқандай өзінің ниет қылған нәрсесіне қол жеткізді оны халық атайды жомарт дейді ой бұл бай бағлан дейді атады бұл да ақиретте ертең қарымын алмайды міне осы рия осы мақтан мақтангершілік ғалымдарымыз бұны хафи жасырын аллаға серік қосу деп атаған бұны адам өзі байқамайды да білмейді сезімге беріліп кетеді құлшылық жасап жатқан кезде жаңа қайырымдылық жасап жатқан кезде сезімге беріліп кетіп не істейді жаңағыдай айтып қояды ниеті бұзылып кетеді алла үшін емес біздің кез келген әрбір ісіміз әрбір қадамымыз біз аллаға құлшылық ету үшін жаратылғаннан кейін әрбір ісіміз алла үшін орындалуы қажет тек бір алла үшін құлшылық жасасақ та игі амал жасасақ та жатсақ та тұрсақ та бір алла үшін болуы қажет ал енді бұдан басқа нәрсе болды ма ә, оның артында мақтан тұр тұрма, бұл не болады жаңа рияға айналады да ол ә, рия сосын басқа біздің амалдарымызды күйдіруге де апарады бұның енді зияндылығы да сол ыыы ә, бұндай бір күнә жасап жатқан кезде біз Ә, адамның басына ә, бір тәубе жасау туралы й ой келмейді де ғой мысалы иә yeah, ол сезімге беріліп кеткенбі yeah, кеткен адам. Беліп басқа күнәлар жасаған кезде біз енді алладан ыыы ә, кешірім сұрап жалбарынып ә, өзіміздің күнәмізді жаңағы мойындап дегендей yeah. бір тәубе жасап жатамыз енді яғни ы ә... біле тұра да істеу мүмкін да басқа күнәні иә біле тұра ыыы орындауы мүмкін ал бірақ мына рияны біле тұра орындамайды білмеген халде орындайды да адам мен жақсылық жасап ә... <пас> <пас> жатырмын <пас> ғой <пас> үйтіп жатырмын бүйтіп жатырмын деген секілді ойда болады ал бірақ оның арғы шетінде не тұр мақтангершілік тұр а бұл аллаға жаңа кіші жасырын серік қосу және бұл қияметте адамның амалын күйдіреді яғни ә, адам баласы әрбір амалының ықыласты болуына қатты мән беру керек ә, ниетін үнемі жаңалап туралап отыру керек иә аллаға серік қосудың ә, тілмен болатын және амалдармен болатын мысалы түрлері бар Үм. солар жөнінде айтып кетсеңіз аллаға серік қосудың тілмен болатын түрлері өте көп бұл кәдімгі құдайға күпір сөздер айту көбіне адам басына бір жақын жақыны дүниеден өткен кездегі көп орын алатын нәрсе бар біздегі е құдай саған не жаздым бұны алғанша мен алмадың ба осындай сөздер және де мысалы жауын жауған кездегі мысалы тоқтамай жауған кезде кейбір кездегі айтатын сөздер жаңағы аспан тесіліп кетті ма не болды құдайдың ба, басқа жаңағы жаудыратын жер жоқ па деген секілді сөздер мысалды бұның барлығы алланың қалауыменен болып жатқан нәрселер біз былай тілімізбен күпір келтірмеуіміз қажет тілменен тікелей күпір келтірудің жолдары ол мысалы тіліменен алла сақтасын құдайдан басқа нәрсені ұлықтау құдайдан басқа нәрсені ұлық екендігін тілге тиек ету ә, соған сеніп ә, және бұл адам мәжбүри болмау керек та да? икрох деген нәрсе бар мәжбүри болмау керек ал енді амалменен келетін болсақ амалмен жаңағы жоғарыдағы айтылған нәрселер ә, затында серік қосуға келетін болсақ тікелей құлшылық қылу басқа пұтқа отқа деген секілді ал сипаттарында серік қосуды айтатын болсақ ол жаңағыдай алладан басқа бір нәрседен ә, жақсылық болады жамандық болады деп бір әрекетті жасауы шүберекті байлауы деген секілді нәрселер бұл амалға қатысты аллаға серік қосудың түрлері жалпы ен ді мынау ә, таухид ұстанушылықтың бірқұдайшылықты сенімді ұстанушылықтың мысалы ә, жақсылықтың да жамандықтың да алладан ғана болатынына бір сенушіліктің бір не артыққандай қандай артықшылығы бар мысалы адамдар осы таухид ұстанатын бірқұдайшылыққа ә, сенімін ұстанатын адамдардың өмірінде қандай ә, жақсылықтар болады оның бір жақсылығын айтуға болады жүрегі тыныш болады ондай адамның аллах бүкіл жақсылық жамандық алладан деп білетін адам ешқашан стресс деген сияқты нәрселерге түспейді ол адам ол адамға бір жақсылық келді ма тек шүкір етеді жамандық келді ма сабыр қылады болды және бұл мұсылмандардың негізгі ұстанымы басына қиындық түскен кезде және оның бір қатты қуанған кезіндегі ұстанатын ұстанымы ең үлкен нәрсе ә, құранда аллах тағылы, лқулуб, Алланы еске алуменен жүректер тынышталмай ма дегендей ең үлкен беретін ә, жемісі пайдасы оның адамның жүрегі тыныш болады басқа нәрсеге алаңдамайды елеңдемейді бәрекелді қазақтың өзі бір өте бір шебер даналарымыз мысалы өмірдің өзінен жаңағыдай туындаған ғасырлар бойы кәдімгі көрген дүниелер басынан өткен дүниелерінен бір сөзіліп шыққан сөздер мысалы алладан сұрағанның екі ы бүйірі шығады адамнан сұрағанның екі көзі шығады дегенде енді яғни бұның өзі осы жаңа нағыз ә, тауқиттың бір көрінісі жатыр ғой осы сөздер енді yeah. тағы да басқа бір бабаларымыздан жеткен қандай бір ыыы ә, сөздерді есіңізде болса айта отырсаңыз жаңағы алладан сұрағанның екі бүйірі шығады адамнан сұрағанның екі көзі шығады дегенге бір мысал айтқым келіп отыр да сүлеймен алейхсалам сүлеймен патша дейміз сол кісіден бір қарт кісі жағдайы жоқ өте мүшкіл жағдай. яғни мұқтаж міскін өте сол келіп не істейді көмек сұрайды сол кезде сүлеймен алейхисалам оған бір түйір бағалы өте тас берді дейді да қолына ол мына тас сенің өміріңнің соңына дейін тіпті жеті ұрпағыңа да жетеді деп осы бағалы тас берді дейді ана тасты алып әлгі ақсақал қуанып аспанға бір лақтырып қайта алып шаттанып келе жатқан кезде аспанға лақтырған кезде құсылып кетіпті да ана ә, тасты сөйтіп қайтадан қа, қайғыға түсіп қайғырып ә, ертесіне қайтадан жерге нан таппай қайтадан сүлеймен патшаға келеді не дейді маған тағы да кешегі бір тас берсең дейді ол кісі қайтадан береді оны алып келе жатып қуанып шаттанып қойнына тығып келе жатқан кезде жолдың бойында арыққа сүрініп түсіп арыққа құлап суға қағып кетеді әлгі тас қайтадан қайғыға түсіп үшінші рет енді қазақта білесіз ел кезегі үшке дейін деген бар сол принциптен дейміз ба үшінші рет қайтып барып сұрайыншы дейді да сүлеймен патшадан қайтадан әлгі кешегі берілген тасын тағы да бір тасын сұрап келе жатқан кезде шаттанып қуанып келіп үйіне ақыры жетеді үйіне жетіп ы ә, төріне қойған кезде ы ә, көршісі келет, бұл кісі сыртқа шығып кеткен кезде көршісі нәрсе сұрауға келіп әлгі тасқа көзі түседі да енді пенде ғой пендешілікпенен тасты қалтасына салып алып шығып кетеді сөйтіп қайтадан сүлеймен патшаға барып сұраған кезде ол да айтады енді болды айна ақсақал ыыы ә, кешегі бергенінде жетеді енді сен пендеден емес құдайдан сұра дейді ғой пендеден мен де пендемін өзің секілді енді құдайдан сұра деген кезде барады да ғибадатханаға барып құлшылық қылып құдайдан сұрап үйіне келсе ә, үйіне келіп әлгі апамызға кемпіріне бұйырады тамақ жасауды өзімен бірге балық алып келет дейді сөйтеді да сыртқа шығып ыыы үйінің алдында ағашы бар екен ағашының төбесінде құс ұя салған екен соның жұмыртқалапты ма жұмыртқаламапты ма соны көрейінші деп соның төбесіне шыққан кезде екі жұмыртқамен бірге бір тастың жатқандығын көреді сөйтсе әлгі тасты іліп кеткен әлгі құс екен да ағаштың үстіндегі сөйтіп үйіне иә мына нені көріп ай ұрлықшы қап бәлем сен ұсталдың ба деген кезде ана сөзді естіген көршісі сақ ете қалады да мынау мені біліп қойыпты ғой дейді да келеді да кеше осындай пендешілікпен осындай жағдай болып еді деп қалтасындағысын шығарып береді дейді сөйтіп екеуі көршісімен әңгіме қылып тұрғанда арғы жақта кемпір балықтың қарын жарып суға түсіп кеткен кезде әлгі балық жеп қойған дейді да ана тасты сол тасты алып үш бірдей үш күн қатарынан алған тасқа құдайдан сұрағаннан кейін құдай тағала қайтып өзіне қайтарып берді дейді енді бұл аңыз сөздер кітапта тарих тарихи жаңағы кітап беттерінде келеді енді мен бұл жерден ә, бұны айтайын дегенім құдайдан сұрағанның екі бүйірі шығады ә, пендеден сұрағанның екі көзі шығады дегеннің дәлелі ретінде айтқым келіп отыр да біз тек қана бір алладан сұрауымыз қажет тек бір алладан сұрап содан кейін барып не істеуіміз керек сол дұғамызға сұрағанымызға сай әрекет жасауымыз керек тәуекел де дәл солай ей мұса есегіңді тұса сүйт те аллаға тәуекел ет дейді де бүкіл нәрсе ос осындай тәртіппенен орындалады біз бірінші жаңағыдай бір нәрсені ашық тастап кетіп ашық шашық тастап кетіп ә, көлігіміздің есік терезесін ашық -тас, шашық тастап ішіне бір бағалы затымызды салып иә аллахым саған тәуекел еттік деген ол болмайды бұл жерде себебін дұрыс жасауымыз керек та себебін жасап барып сосын не істейміз аллаға тәуекел етеміз тәуекелге қатысты ал дұғаға қатысты аллахтан сұраймыз алладан бір нәрсемізді тілейміз сөйтеміз да сол дұғамызға сай әрекет қыламыз сол кезде аллах тағала не істейді бізге ол ә, сұрағанымызды иншалла береді енді ә, мысалы ә, мынандай бір жағдай еске түсіп отыр тұрмыстың тауқыметін тартқан қаншама ағайындар мысалы айтып жатамыз ә, қатты тұрмыстан қиыншылық көрген қүм, жоқ жытық көріп жатқан ә, адамдар кейбірі мысалы бір бауырларын айтып жатады маған бір дұға жасап қойсаңыз деген mm -hmm. мәселе мысалы иә yeah. қиындық көрген адамның дұғасы мысалы әдетте қабыл болады деп жатамыз ғой енді ол соны ұмытып кетіп жатады да мысалы бірақ бірақ біреуден сұрап жатады осы мен бір қиналып жүр едім маған бір дұға жасап қойсаңыз деген осы мәселеге қалай қарайсыз енді ө, бұл мәселеге қалай қарағанда қасиетті шариғат бұл пайғамбарымыздан келе жатқан нәрсе ғой пайғамбарымызға да кезінде уақытысында келіп дұға сұраған адамдар болған ол біздің қазақтың ұғымында баяғыдан бар нәрсе дұға сұрау деген бата сұрау дұға сұрау деген нәрсе пайғамбарымыздың хадистерінің бірінде бір мұсылманның екінші бір мұсылман бауырының сыртынан жасаған дұғасы еш қайтпайт қайтпайды дейді мысалы сізден біреу келіп дұға сұраса пәленше ә, осындай басыма бір қиындық түсіп жатыр еді ә, соны бір жеңілдік сұрап қойшы деп дұға қылып кететін болса ол сосын кейін сіздің сыртыңыздан дұға қылатын болса иншалла оның дұғасы қабыл болады деп сенуіміз қажет және де бір адамға қарағанда екінші бір адамның дұғасы тезірек қабыл болу деген ықтимал бар да бұл жерде мүмкін. тезірек мүмкіндік бар ол адам сізге қарағанда тақуа болуы мүмкін оны енді сұрап жатқан адам көбіне ы ә, бүйтіп жаңағыдай көшеде қалай болса солай жүрген адамдардан барып сұрамайды ғой бір ұстаздан барып сұрайды немесе бір үлкен кісіден ауылдың бір абыз ақсақалынан барып сұрайды ә, соның дұғасы қабыл менікіне қарағанда қабыл болады ау деген ықтимал болғандықтан барып не істейді содан дұға сұрайды бұл жалпы қасиет шариғатымызда бар ұғым жаңа жоғарыда айтқандай пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам оған алланың игілігі мен сәлемі болсын қандай да бір мұсылман өзінің мұсылман бауырының сыртынан жасаған дұғасы қабыл деген құранның әрбір әріпі әрбір сөзі біріне жаңа ә, қатар қатар келуінде маңыз бар не nee, үшін айтып жатырмын бұны саған ғана құлшылық қыламын деп аллах тағала бірінші айтпады ма саған ғана құлшылық қыламын дегеннен кейін не істейді және сенен ғана тілеймін бұл жерде аяттың басы мен аяғы ә, тілеу менен құлшылықты екеуін тікелей байланыстыруға болады да көрдіңіз ба мынау мына бірінші басында өтіп кеткен сөзбенен тікелей байланысы бар яғни біз аллаһ тағалаға ғана құлшылық қылғаннан кейін ол жерде құлшылықтың өзіндік бір қиындықтары бар өзіндік құлшылықтың сынақтары бар ол жерде біз сол қиындықтарды шешетін алладан бір жеңілдік сұрамасақ және де ол қиындық сол құлшылық жолында бізге берілетін сынақтардан өтетін аллаһтан жігер күш қуат сұрамасақ онда не біз шәрменде боламыз құлшылығымыздың ортасында сынып қалуымыз мүмкін Аллахтан сол үшін құлшылық саған ғана құлшылық етем дегеннен кейін аллахтан медет, аллахтан медет тілеп аллахтан сұрап Аллахтан не істейміз осы құлшылық жолында сабыр етуді сұраймыз бәрекелді жанболат мырза алла разы болсын бүгінгі мынау әңгімеміз өзіңіздің әңгім... ғибратты әңгімеңіз көпшілік ә... үшін көпшілік көрермен үшін пайдалы бір ғибратты болды деп ойлаймыз ә, алла ісіңізге береке берсін әмин құрметті көрермен осымен бүгінгі хабарымыз өзінің мәресіне жетті бүгін студиямызда қонақта болған исламтанушы жанболат сафаш мырза алла баршамызды бір өзіне ғана құлшылық ететін бір өзіне ғана жәрдем тілейтін құлдардан болуымызды нәсіп етсін келесі жұмада жүздескенше ағайын